Атырауда баспанаға миллиондарын салған 300-ден астам тұрғын жер сипап қалды. Сарайшық Девелопмент құрылыс компаниясының өкілдері қаржы қолдарына тиген соң жұмысты орта жолда қалдырған. Қазір 4 бірдей тұрғын үйдің құрылысы тоқтап тұр. Ашынған жұрт мәселеге биліктегілер мен құзырлы органдар араласып ықпал етсе дейді. Тіпті президентке де хат жазған. Әкімдіктегілер не дейді? Әріптесім Қымбат Ерғызы тілдесіп келді. Жиналған бұл тұрғындар Сарайшық Девелопмент құрылыс компаниясына 2019 жылы қаржы салған алды, 3 жыл бұрын қоныс тойын тойлау керек еді. Алайда жұмысты аяқтауға құлықсыз болғандардың кесірінен әлі күнге дейін пәтерден пәтерге сабылуға мәжбүр. 200-300 адам бар. Ақшаларын салды. Ол ақша қайда? Не ақшамыз жоқ, не үйіміз жоқ. Ал біз кредитке кірдік. Мен өзім бір немді салып атқан үйімді сатып жіберіп, осында салдым ал ақшамның бәрін. Өзім қазір квартира жалдап отырмын. Осыларға сеніп. Бұлардың еш қандай бір қимылы жоқ әлі. Әлеуметтік желіде жарнамасын жайнатып салымды жинап алғандардың әу баста әкімдіктен де рұқсаты болмапты. Соған қарамастан қалада 4 тұрғын үйдің құрылысын бастаған. Әкім болсын, прокуратура болсын, ДВД болсын, бәрі газке направление береді. Газ те айтады, бізде жасауын жасап хаттар береді, тиянақты жауап жоқ ешкімнен. Қазір 4 тұрғын үйдің де сыйқы осында жұмыс толық тоқтап тұр. Нысан маңында шыбын ызыңы да білінбейді. Бір қызығы пәтерлер әлеуметтік желіде әлі сатылып жатқан көрінеді. Ақ қараны анықтау мақсатында құрылыс компаниясының өкілдеріне хабарластық, бірақ байланысу мүмкін болмады. Есесіне базынасы бар Бұқарамен кездесуге әкімдіктегілер келді. Билік өкілдері баспананы аяқтауға міндетті емеспіз дейді, бірақ мойындарына алыпты. Сараптама қорытындысы шыққасын инвестор іздеуге кіріспек. Бүгінгі таңда мем сараптамадан оң қорытынды алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз өз тарапымыздан басқарма тарапынан инвесторды іздестіруге, халыққа көмектесуге жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Биліктегілер қолғабыс етеміз дегенмен баспананың нақты қашан аяқталатыны белгісіз. Тұрғындар проблеманы жылы жауып қоймаймыз деп отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа да хат жазыпты. Қымбат Дайырғызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.